Қайырлы күн достар, біз сіздермен бүгін өте дәмді, жұмсақ, табада пісірілетін сүтті қыз тортын пісіретін боламыз. Менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен ыдысымызға бір жұмыртқаны жарып, араластырып аламыз. Бір банка сгущенканы салып араластырамыз. Келесі құрғақ заттарымызды араластырып аламыз. Онды мен електен өткізіп алдым. Және бір шай қасық қопсытқыш салып араластырамыз. Онды бөліп електен өткізе отырып саламыз. Қалған ұнды салып, жұмсақ қамыр илейміз. Қамыр қатты болып қалмау қажет, қолға жабысатындай болу қажет. Қамыр дайын болды, енді бірдей 6 бөлікке бөліп, дөңгелектеп қоямыз. Ұнды көбірек сеуіп, қамырымызды жаямыз. Қатты жұқа емес, орташа қалыңдықта жаямыз. Тортты табада пісіретін болғандықтан, табанның қақпағымен өлшеп, жан-жағын артық жерлерін кесіп алып тастаймын. Табамызды қыздырып аламыз, май жағудың қажеті жоқ, қамырымыз жабыспайды. Қыздырып, екі жағын қызартып пісіріп аламыз. Келесі салқын сливкемізді миксерлейміз. Менде 33% сливки. Миксерлейтін кезде бірден жоғары жылдамдықтан бастамау қажет. Жай жылдамдықтан аз-аздан қоса отырып миксерлейміз. Сливкеміз жайлап қоюлана бастады. Енді осы кезде қант ұнтағын електен өткізе отырып саламыз. Сливки мен творожный сырымыз қоюлана бастады. Енді творожный сырды салып, крем өзінің формасын ұстағанша миксерлейміз. Креміміз дайын, осылай формасын жақсылап ұстап тұру қажет. Менде 8 қос шықты. Енді тортымызды жинауға кірісеміз.
астына ыдысқа аздап крем жағып алдым, тортымыз жылжып кетпеу үшін. Енді кондитерский кольцоның көмегімен тортымызды жинайтын боламыз. 2 ас қасық кремнен салып, біркелкі етіп кремді жағып шығамыз. Тортты жинап болдым. Беткі жағына да крем жағып, 2 сағатқа тоңазытқышта сақтаймын. Тортты әсемдеуге вафельный крошканы пайдаланамын. Ол үшін еріген суыған сары майымызды саламыз және 1 жұмыртқаның ағын салып миксерлеп аламыз. Келесі сахарный пудрамен ұнды салып араластырып аламыз. Осындай сұйық масса шықты. Енді пергамент қағазына салып, жұқа қылып жағып шығамын. Пергамент қағазына жұқа қылып орналастырып алдым. Енді қызып тұрған пеште 160 градуста 10 минут пісіріп аламын. Осылай қызарып піседі. Енді қолмен сындырып, оқтаудың көмегімен майдалап аламын. Кондитерлік мешокқа 333 нөмірлі насадканы салып, қалған креммен тортқа оформление жасайтын боламын. Кольцоны алып, жанына кремді біркелкі етіп жағып шығамын. Барлық жеріне вафельный крошкаларымызды қойып шығамыз. Сүтті қыз тортымыз дайын болды. Рецепт ұнаса лайк басып тіркеліңіздер және жаңадан шыққан рецепті өткізіп алмас үшін қоңыраушаны басып қойыңыздар.